Алматы театрында «Слюбовью о вечном» атты музыкалық кеш өтті. Сахнаға Мұрат Серкебаевтың жетекшілігімен Алматы қаласы әкімінің концерттік оркестрінің артистері шықты. Концертте ұжыммен бірге солистер Жәмиля Серкебаева, Дамир Садуақасов, Олег Татамиров өнер көрсетті. Олардың орындауында отандық шетелдік композиторлардың жауһарлары, танымал әндер мен романстар шырқалды. Концерт довольно объемный. Концерт өте ауқымды, бір емес бірнеше жанрды қамтиды. Бағдарламаға академиялық классикадан бастап, джаз стиліндегі музыкаға дейін енгіздік. Сонымен қатар, бізбен бірге еліміздің үздік солистері өнер көрсетті. Лучшие солисты нашей страны. Оркестрдің жарты ғасырдан астам тарихы бар. Ол Қазақстандағы камералық жанрдың пионері ғана емес, еліміздегі тәжірибесі мол ұжымдардың бірі болып саналады. Оркестр Қазақстан Республикасының халық артисі Мұрат Серкебаевтың есімімен тығыз байланысты. Белгілі опера әншілері Ермек Серкебаев, Бибігүл Төлегенова, Роза Жаманова және Әлібек Дінішев қатысқан концерттік бағдарламалар өнер ұжымының мақтанышы болып табылады. Астана опера театрында Рахманинов трибют музыкалық фестивалінің ашылуы өтті. Іс-шара ұлы классиктің 150 жылдығына орайластырылды. Фестиваль бағдарламасы атақты композитордың өшпес жауһар туындыларын 4 күн қатарынан тыңдауға мүмкіндік береді. Фестивальдің ұйымдастырушысы Астана опера театрының бас дирижерінің орынбасары, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Абзал Мухиддин. Чтобы отметить этот юбилей, конечно. Мұндай мерейтойды тек бір концертпен ғана атап өту аздық етеді. 150 жыл деген өте маңызды көрсеткіш. Сол себепті біз бір аптаға жоқ уақытқа созылатын фестиваль өткізуді ұйғардық. Практически неделю. Рахманинов трибют фестивалі «Весенние воды» атты вокалдық музыка концертімен ашылды. Әуезді кеш Күләш Байсейітов атындағы камералық залда өтті. Концертке Астана опера театрының жетекші солистері Бибігүл Жанұзақ, Татьяна Вицинская және Азамат Жылтыркөзов қатысты. Олар аспапшылар Мақпалбек Мағамбетова, Асқар Мұқанов және Раушан Бескенбіровамен бірге Рахманиновтың романстары мен камералық музыкасын орындады. Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ музыкалық драма театрында жаңа қойылымға дайындық жүріп жатыр. Мұнда 14 сәуір күні кешкі 7 спектакль концертінің премьерасы өтеді. Оны жас және талантты театр артистері, Қалеке еркін шығармашылық зертханасының мүшелері ұсынады. Олардың әр қайсысы көрермендерге жеке басынан өткен оқиғаларын айтып береді. Концертте орындалатын авторлық әндер де солармен байланысты. Осы жастармен, балармен, жігіттермен жиналып, гримеркада отырып, ақылдасып, әркімнің басынан өткен историялар, махаббат жайында болсын, быт жайында болсын осы өмірдегі. Сонда историялар жинақталып, неге спектакль жасамасқа көбісінің өзінің авторлық әндері бар, ұсынғысы келетін, бірақ көбісі білмейтін, өз ғана білетін. Қойылымға Қайыржан Садықов, Ақжол Мамыр, Әнуар Бектас, Сұлтан Тұрсынбеков және басқа да артистер қатысады. Музыкалық кештің режиссері Бәзіл Сұлтанғазы. Ол бұған дейін театрда Оралхан Бөкейдің «Ұйқым келмейді» драмасын сахналаған болатын. Мен өзім кәсіби режиссермін деп айта алмаймын, мен актермін. Біздің ағаларымыз осы театрдың көркемдік жетекшісі Қуандық Ыстықбаев, Нұркен Өтеуіл деген ағаларымыз осылай қолдау көрсетіп, болады ғой, бір артыңнан демегеннен кейін бір шығып жатқан жұмыс деп ойлаймын. Естеріңізге сала кетейік, елордалық театрда осыдан 2 жыл бұрын шығармашылық лаборатория құрылған болатын. Ол тың идеяларды қалыптастыруға және театр өнерінде жаңа тәсілдер мен бағыттарды жасауға бағытталған. Ал қазір біз сіздерге жақын күндер өтетін іс-шаралар туралы айтып береміз. 9 сәуір күні Хадиша Бөкеева атындағы облыстық драма театрында келісім шарт бойынша қалыңдық комедиясы сахналанады. Шығыс Қазақстан облыстық драма театрында 9 сәуір күні «Ва-банк» или «Последняя попытка» спектаклі көрсетіледі. 9 және 10 сәуір күндері Махамбет Өтемісұлы атындағы драма театрында «Гауһар тас» қойылымы сахналанады. Жіберіп алмаңыздар.